Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sawsağına kut bereke bersin. Endi like basmagandar tiştin aytpay koyam, özlerin bilindir. Assalamu alaikum, qalın elim qazağım. Jañatas qalasında ornalaskan Qazfosfat kişeninin jumışlara bas kötirdi. Әлеуметтік желіге түрлі видеолар тарады. Қарапайым қазақтар Нұрлан Нигматулин біздің ақшамызды тартып алды. Алты жігітті қарсылық танытқан үшін өлтірді. Енді біз оны сойып саламыз деп жатыр. Жағдайдың анық-қанығын білу үшін тілшіміз Жаңатас қаласында болып зауыт жұмысшыларымен, кәсіподақ ұйымдарымен тілдесіп қайтты. Халқым, егер Нұрланды түрмеге салып, Қазфосфатты Джакишевтің қоласына беру керек десеңіз, лайк басыңыз. Оқиғаға не себеп болды? Жамбыл облысы әкімдігі таратқан ақпаратқа сәйкес, жұмысшылар 7 талап қойған. Онысы шындыққа жанаспады. Оған себеп қолымызға түскен талап қағазы. Онда 9 талап жазылған. Сонда 2 талапты билік қайда жіберді деген ой туындайды. Бізге түскен құжатта арнайы құрылған комиссия төрағасы, Қазфосфат ЖЭС директорының орынбасары Е. Сариевтің қолы қойылған. Жұмысшылардың басты ашуы мен ызасы жалақыларының 10%-ға төмендетілгендігінде болып отыр. Жалақылары 7000-20000 теңге аралығында қысқарып қалған. Басшылар қысқару себебін жоспарды орындамадыңдар деп түсіндірген. Осыған байланысты жұмысшылар жиналып өздерінің талаптарын айтты. Қазфосфат, ЖЭС, Қаратау, Тау-кен өңдеу кешенінде орын алған жағдайды тұрақтандыру бойынша арнайы комиссия құрылды. Комиссияға әр цех жұмысшыларынан 5 өкіл және аудандық мәслихат депутаттары енді. Комиссия төрағасы болып Қазфосфат, ЖЭС директорының орынбасары Е. Сариев сайланды. Ақылы пост, дауы. 10 сәуірде Астанаға келіп, энергетика министрлігінен тұрақты жұмыс талап еткен мұнайшыларды ертеңіне арнайы жасақ күштеп ұстап, кейін басым бөлігін Жаңаөзенге пойызбен қайтарып жіберген. Астанада айналасы 2-3 күнде болған бұл оқиғадан соң әлеуметтік желіде олардың талабын орынсыз дейтін жазбалар шыға бастады. Блогерлер мен журналистердің кейбірі желіде, Жаңаөзеннің жұмыссыз тұрғындарының артында мүдделі адамдар бар, мұнайшылар 700 мың теңге жалақыдан өзі бас тартыпты деп, наразыларды айыптайды. Астанаға келген жаңаөзендік жұмысшылар өздері еңбек еткен, Берәлі Маңғыстау компани кәсіпорны тендерден жеңіліп, жұмыссыз қалғанын айтып, биліктен Қазмұнайгаз ұлттық компаниясына тиесілі, Өзенмұнайгаз сияқты ірі компаниялардан тұрақты жұмыс талап еткен. Қазмұнайгаз жұмысшыларға тендерде жеңген, Кезби және Әй біз жеке компанияларынан жұмыс ұсынған. Бірақ жаңаөзендіктер аз уақыттан соң қайта тендер болып, тағы жұмыссыз қаламыз деген. Аудиториясы үлкен авторлардың жаңаөзен мұнайшыларын қаралайтын жазбаларының мазмұны ұқсас. Содан болар желі қолданушылары мұндай жазбалар тапсырыспен жазылды деп жатты. Демократиялық партия құру бастамашыл тобының мүшесі әрі белсенді Абзал Достияров желіде Думан Бұхай, Диас Нұрахын, Жарас Кемелжан, Нұржан Сәдірбекұлы, Айбар Олжаев, Қазбек Майгелдинов, Ербол Мәндібек сияқты журналистер мен блогерлерді жаңаөзендіктерді жамандау үшін ақшаға пост шығарды деп айыптады. Желіде қызу пікірталас туындап жатқан тұста журналист Айбар Олжаев жаңаөзен проблемасы туралы жазбаны тапсырыспен жазғанын ішінара мойындады. Оның сөзінше, тапсырыс беруші мәтінді айна қатесіз жариялауды талап еткен. Бірақ біздің журналисттің тапсырысты кім берді деген сұрағына Олжаев келісімшарт құпиясы деп жауап бермеді. Біздегі идеология мектебі әлі бастауыш сыныптан шықпады және детальдармен жұмыс істеу бойынша олқылықтар бар. Түптің түбі біз ашықтықтан, транспаренттіктен өзге жол жоқ екенін түсінеміз, қазір соған келе жатырмыз. Мен Facebook коммуникациясы бойынша әріптестік негізде жұмыс істеймін және міндетті маркировка қағидасын ұстанамын. Оның ішінде саяси пиар бойынша шартта болған, бірақ бұл тәжірибе маған ұнамады. Себебі тараптар оған әлі дайын емес, деді Олжаев. Ал блогер, радио журналист Қуат Ахметжанов жаңаөзендіктерді қаралайтын постыны 100 мың теңгеге жариялау туралы ұсыныс түскенін, бірақ ақшадан абырой қымбат деп бас тартқанын жазған. Кейін ол желіден пікірін өшіріп тастады. Журналист Думан Бұхайдың жаңаөзендегі жұмыссыз азаматтарды айыптаған жазбасы біраздан соң парақшасынан жоғалып кетті. Кейін ол біздің журналистіміздің постыңыз үшін ақша алды деп айыптап жатыр. Бұған не дейсіз? Деген сауалына, тәуелсіз журналистпін. Ешкімге ештеңе қарыз емеспін. Ешкімге ешқандай уәде берген жоқпын. Өз парақшамда не жазамын, қандай ой айтамын, қандай позиция ұстанамын, өшіремін бе, қосамын, ба тек өзім білемін. Ал мені жазбам, пікірім үшін буллингіге ұшырату демократиялық қоғам құрамыз деп жүрген күштердің шын мәнінде демократия идеалдарынан алыс екенін байқатады деп жауап берді.
Al Diyas Nurakhan bizge post üşün bir tenge algan joqpın. Taza öz oyim, pozitsiyam dep javap berdi. Ol mınday jazbağa tapsırıs bergenderdin kim ekenin bilu özine de kızıq ekenin aittı. Blogger Ilyas Mıngjasarov bizde əlumettik jelide, əsiresi Facebook jelisinde, mainstream pikirge qarama qayşı jazılgan postlarda tapsırısqa jazılgan dep aittaytın ədet bar. Basqalar tapsırısqa jazsa, jazgan şıxar, özüm jazgan joqpın dedi bizge. Nurjan Sadirbekulu, Mamaydın tavarişteri, Dastyarov da aytadı red. 100 000 tengege post jazatın, otan satkını degen, yarlık, japsırmaqşı dep, bul qaralauğa qosılmaytının jazdı. Sandarmen oynap, talap etuşini jeksürün kılıp kösetu. Zerti Research Institute qoğamdı qorının sarapşısı, bidjetti zerteuşi, Halımjan Orazımbet mınayşılarda aittağandar 700 000 tenge jalaqını tarqatıp aytpay, manipulyaciya jasap otur dep biledi. Birinciden, blogerler 700 000 tenge degen vaqta aqsı ekenin aytkısı gelmey. Jumışlar vaqtada bolğan vaqtına aqşalat, demalsa oğan tölünbeydi. Bir ay istep, bir ay demalsa demek, jalaqı 2 ayğa boladı. Екіншіден, 700 000 тенге жұмысшылардың таза қолына тиетін жалақы ма? Жалақыдан зейнетақы, табыс салығы ұсталады. Үшіншісі, мұнай саласында жұмыс істейтіндің бәрі 700 000 тенге ала ма? Ол жақта дәрежесі жоғары шеберлер бар. Ал қарапайым жұмысшылар 700 000 тенге алады деп ойламаймын дейді ол. Ғалымжан Оразымбет блогерлердің жазбасынан соң қарапайым адамдар арасында мұнайшылардың талабы дұрыс емес деп ойлайтындар табылады деп есептейді. 200 000 тенгеге жетпейтін айлық алатын адамға басқалардың 700 000 тенгеге көнбей отырғаны тойымсыздық болып көрінеді. Мұнда ең қарапайым тәсіл бар сандармен ойнау арқылы талап етушіні жексұрын қылып көрсету дейді сарапшы. Қазақстанда блогерлер мен журналистердің бір тобы ірі саяси науқан мен жаппай наразылық кезінде билікті мақтап, оппозициялық күштерді қаралайтын жазба жариялайтыны бұған дейін де байқалған. Желі қолданушылар олардың жазбасын тапсырыспен жазылған деп жиі айыптайды. Al jazba avtorları adette, jeke pikirim deb aqtaladı. Buğan deyin fact check. Kiz sayta əlumettik jelide fake accountlar men ex-president Nursultan Nazarbayev pen hükümet bastamalarını maqtap, bilikti sınağandarga şabuldaytın botlar qalay jumıs deytinin anıqtap, zerttew jariyalağan edi. Fact check. Kiz saytının bas redaktörü Duman Smaqov bilik qoğamdıq pikirge əsir etu üşin blogerlerdi, jurnalistlerdi, öner adamdarın, basqa da influencerlerdi jiyi paydalanatının aytadı. Меніңше, бұл биліктің өзі істеп жатқан жұмысына халық қолдау білдіре бермейтінін сезетінін, оны білетінін көрсетеді. Сол үшін де осындай резонанс тудыруға, қоғамдық санаға манипуляция жасауға тырысады. Меніңше, бұл дұрыс емес. Өйткені бұл жасанды идеяны немесе абсурд дүниелерді осылай өрістету арқылы халықтың пікіріне, ойына манипуляция жасау ғой. Бұл қазіргі биліктің, әсіресе жаңа Қазақстан деп жүрген президент Тоқаев жүйесінің ең үлкен қателерінің бірі деп есептеймін дейді ол. Құтырған иттер. 2011 жылы Жаңаөзен мұнайшыларын билікшіл бақ қалай көрсетті?